ғабит мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында біз терроризм мен діни экстремизмге қарсымыз атты дөңгелек үстел өтті. Іс-шараға гуманитарлық техникалық колледж студенттері мен жергілікті атқарушы орган өкілдері қатысты. Ел егемендігін сақтап, халықтың тыныштығын және азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында Қазақстанның әр облыс, қала және ауданда түрлі іс-шаралар өткізіліп жатыр. Әсіресе жат ағымның ықпалына түсіп, үлкен қателікке бой алдырмау үшін жастар арасында үгіт-насихат жұмыстары көбейді. Экстремизм, терроризм ол қазіргі заманда адамзатқа төніп тұрған қауіп. Экстремизм, терроризм ол қазіргі заманда енді қазіргі осы өзекті мәселенің бірі болып айналады. Және де экстремизм, терроризм ол оған қарсы тұрған бүкіл әлем қарсы тұр. Қазіргі заманда және де біз бүгінгі шарамызда осы терроризм жөнінде гуманитарлық техникалық оқушыларын шақырдық. Оқушыларды олар енді бүгінгі өздерінің сауалдарын қойып, осы келген қонақтармен енді біраз өздерінің сауалдарын қойып қатынасып айтады ғой дейміз.